Петропавлда Қазақстан Республикасы Ұлттық Ұлан Әскери Институтының 20 жылдығы мен Наурыз мейрамына орай институт барысы жарыс өтті. Дүбірлі додаға 70 келден жоғары салмақ дәрежесінде 20-ға жуық балуан қатысып, өзара мықтыны анықтады. Балуандар белдесуін тамашалап қайтқан тілшіміз Зельмира Садуақасова баяндасын. Белдесу 5 минутты құрайды, алайда кездесулердің басым бөлігі бұл уақытқа жетпей аяқталуда. Келесі болып Бос кілемге әскери институт курсанттары Нұрсұлтан Құлжабай мен Абай Дәулеткелдинов шықты. Екеуі де күрестің қыр-сырын меңгергендер. Бұл белдесуде ұзаққа созылған жоқ, жеңіс қызыл кілемдегі балуанға бұйырды. Ол қарсыласынан өз айла тәсілін асырып, оны тізе бүктірді. Мен үшін енді қарсылас, әрқашанда қарсылас мықты ғой. Өзінің күшін көрсетеді, өзінің қайратын көрсетеді. Сол үшін мен өз күш қайратым салым үстіндемін. Қазақ күресі жамбас тәсілмен және қырға шалу тәсілмен өз айламды салдым. Дүбірлі додаға 70 келі салмақтан жоғары 20-ға жоқ балуан қатысуда. Олардың қатарында әскери институт курсанттары, офицерлер мен келісімшарт бойынша қызмет атқаратын жауынгерлер де бар. Турнир біз жыл сайын өтіп жатыр. Бұл турнирдің мақсаттары мынау курсанттардың дене күш қасиеттерін дамыту. Және мынау моральдық психолог қасиеттерін тәрбиелеу, және мынау алда болатын облыстық қазақша күрес жарыстарына мынау курсанттарды реттеу үшін. Дүбірлі дода жеңімпазы Дархан Дәулет атанды. Ол өткен жылғы турнир жеңімпазы. Биыл да өз мықтылығын дәлелдеді. Финалдық жекпе-жекте 18 секунд ішінде ол қарсыласының қос жауырынын жер ескетті. 5 жылдық тарихы бар институт барысы сайысындағы бұл ең тез жеңіс болып отыр. Эльмира Садуақасова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.